Естеріңізде болса, өткен жылдың қараша айында Әсел Садуақасова өзінің екінші толықметражды фильміне кірісіп кеткен еді. Бірнеше күн бұрын оның трейлері ғаламторда жарық көрді. Ну все, мне 30. Прощай молодость, здравствуй закрытый купальник, целлюлит и молодые люди, говорящие тати. Бірнеше сағат бұрын «Замуж 30» фильмінің жарыққа шығатын күні белгілі болды. Түсірілім кезінде Әсел туынды наурыз айында шығады деген еді, алайда кейінге шегерілді. Бәлкім Садуақасова Адамбаймен бәсекелес болғысы келмеген болар, әйтеуір сәуір айының 7-сінде ауыстырылды. Естеріңізге сала кетсек, оның режиссері «Свадьба на троих», «Адель» сынды туындыларды ұсынған Асқар Бисембин болатын.